саламатсыздар ма құрметті көрермендер екі де жүз қырық алтыншы сынып алгебра тамыра баспасы а және б темір жол бекеттерінің арақашықтығы жүз жиырма километр Адан баға аттанған пойыздың соңынан үш сағат өткеннен соң одан жылдамдығы 10 километр сағат артық екінші поезд шықты егер екінші поезд б бі бекетіне біріншісіне қарағанда екі сағат кеш келгені белгілі болса екінші пойыз а мен б бекеттердің арасына қанша уақыт жұмсаған сонымен шешуі бі. сонымен бірінші пойыздың жылдамдығы бізде в бі бір болсын X километр сағат сонда біз екінші пойыздың жылдамдығы 10 километр сағат артық болса X қосу он километр сағат болады және бізде жолдың формуласы в т осы жерден біз уақытты табатын болсақ жолды жылдамдыққа бөлеміз сонда бізде а және б бекеті бірінші поезд үш сағат жүреді бірінші бірінші поезд осыны жоғары жағында үш сағат жүреді осы жерге дейін мына жақтан бізде екінші пойызд шығады және бірінші пойызд жетеді кейін мынау екі сағат кеш жетеді сол кезде бір сағат кем жүрген бізде екінші поыз екінші поез сонда бізде осыдан уақыттарды есептейтін болсақ біріншісінің бізде кеткен уақытысы жолды 120-ны бөлеміз x-қа. Осыдан біз аз айтсақ 120 бөлі x қосу оңында айырмасы бізде 1 сағатқа тен болады. Өйткені 3 сағат кейін шықты да 2 сағат кешіс жетті айырмасы 1 сағатқа тен. Осы жерден біз бірінші x-ті тауып алайық жылдамдықтарын содан кейін кеткен уақыттарды таба береміз және бөлшектің бөлімінде X айнымалы болғандықтан мүмкін мәндер жиыны бізде X тең болмау керек нөлге X тең болмау керек минус онға және мына бөлшектің бөліміндегі айнымалылардан құтылу үшін X көбейтілген X қосу онға көбейтіп жіберейін мүшелеп мұнда X пен x қысқарады да көбейтілген x қосу 10 болады. Минус, мұнда x қосу 10 мен x қосу 10 қысқарып, 120 x қа көбейтіледі. Бірді көбейтеміз. x көбейтілген x қосу 10 ға. Жақшаларды ашайық. 120 x болады. Қосу 120 ға көбейтсік 1200 болады. Минус 120 x Ден x, x-қа көтсек x квадрат, x-ті 10-ға көтсек, плюс 10x. Мұнда минус 120x пен, плюс 120x қысқарқ бетеді. Модулдардың таңбалар қарама қарса. Және 10 жағын бірінші жазайын, x квадрат плюс 10x. Және 1200-ді көшірейін. Қарама қарсы тамбаймен 10 жағына, сонда минус 1200 деп жазамыз. Ден 0. Дескелмінатын тавайын дискриминант 10-ның квадраты 100. Мына жерде минус болғандықтан плюс 4200-ге көбейтсек 4800 болады. Қоссақ 4900 болады. 4900 дегеніміз 70-тің квадраты және 0-ден үлкен, демек 2 түбір бар. X бірінші, екінші түбірлері минус V, минус V дегеніміз 10, 10 тұр. Демек, минус 10 плюс минус түбір асты дискриминант формула бойынша жетпіс шығады да одан түбір асты 4900-ден тоғыз демек деп жазамыз бөлінген екі амыз бізде бірге тең екі екі түбір бар сонмен минус 70 жетпісті қоссақ алпыс болады екіге бөлсек отыз болады минус онға минус жетпісті қоссақ минус сексен екіге бөлсек минус қырық болады сонда мынауымыз x бір мынауымыз x екі бізде жылдамдық оң сан болғандықтан оң шама болғандықтан демек бізде в бірді отыз километр сағат деп аламыз сонда в екі болады бізде отызға онды қоссақ 40 км/сағатына. Енді бізден сұрап тұр екінші поезд, пояс, екінші поезднің жылдамдығы V2. Демек, бізде S жолымыз 120 км. V2 дегеніміз екінші поезднің уақыты болса, жолды есті бөлеміз v 2 ке Бөлейік сонда 120-ны бөлейік қырыққа тең болады сонда үш сағат демек екінші поызд а Адам дан б бекетіне үш сағат уақыт жұмсайды жауабы демек сонымен т бізде үш сағат деп таптық тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар